Сәлем, достар! Мен сіздерге бүгін ЭЦП кілті удаленно телефонның камерасы арқылы қалай алуды көрсетемін. Ол үшін egov kz порталына кіресіз. Главный беттің сол жақ бұрышында «Сервисы» деген пункттің үшінші бөлімінде «Получение ЭЦП удаленно» деп тұрады. Осыны басамыз. Осы жерден «Заказать услугу онлайн», физическое лицо и ИИН-іңіз жазасыз мына жерге. Отправить запрос. Удостоверение личности, перейти к получению ЭЦП. Телефон номеріңізді жазасыз, яғни egov порталына тіркелген. Получить код. Телефоныңызға келген кодты жазасыз. Міне, осы жерде